Елімізде мемлекет басшысының тапсырмасымен шығармашылық тапсырысты іске асыру бағдарламасы қарқынды жүргізілуде. Қостанай облысы бойынша да аталмыш бағытта жұмыстар жүзеге асырылуда. Бұл туралы Мәдениет басқармасының басшысы өңірлік коммуникациялар алаңында өткен брифингта мәлім етті. Толығырақ келесі бейнематериалда. Мемлекеттік шығармашылық тапсырысты іске асыру бағдарламасы 2021 жылдан қолданысқа енгізілді. Аталмыш бағдарлама білім мен мәдениет мекемелерінен бөлек жеке сектордағы үйірмелерге қатысып жүрген балалар шығынын өтеу мақсатында жүзеге асырылуда. Бұл жоба мемлекет басшысының тапсырмасымен қолға алынған. Облыс бойынша аталмыш жобаға қомақты қаржы бөлініп, 4 жастан 17 жасқа дейінгі балаларға шығармашылық үйірмелерге қолжетімділікті қамтамасыз етуде. 3 жылдың ішінде осы бағдарламаның іске асырылуына тек қана Қостанай облысында 2,5 миллиард теңгеге жуық қаражат бөлінді. Соның ішінде бірінші жылы бағдарлама жылдың соңында іске қосылғандықтан 75 миллион теңге, 22-ші жылы 1 миллиард 124 миллион теңге жұмсалса, биылғы жылы 1 миллиард 350 миллион теңге қаражат қарастырылып отыр. Қолға алынған қарқынды жоба өз ережесіне сай жүргізілуде. Сонымен қатар арнайы порталда қызметтер көрсетілуде. Бүгінде облыс бойынша 30 бағытта 230 үйірме жұмыс жасауда. Оның тізгінін ұстаған 60 жеке кәсіпкер бар. Соңғы деректерге сәйкес 6000-нан астам бала жеке үйірмелерге қатысуда. Мына бөлінген қаражаттың шеңберінде бос орындар шыққан кезде қосымша ваучерлер беріліп тұрады. Оның негізгі себебі жаңа біріншіден балалар 18 жасқа толса порталдан автоматты түрде шығарылады. Екіншіден біздің алып қалған балалардың келмеген күндеріне ақша төленбейді. Сондай үнемделген қаражат шыққан кезде қосымша ваучерлер беріліп, қосымша балалар қамтылып отырады. Соның ішінде атап ататын болсақ, мына ақпан, наурыз айларында 900-ге жуық ваучер берілген. Сондықтан бұл жұмыс әлі де жыл бойына жалғаса түсетініне біз сенімдіміз. Балаларға арналған үйірмелердің саны күн санап артуда. Наурыз айы бойынша сурет салу, кескіндеме, визаж, ұлттық би бағытындағы сабақтар қатарға көптеп қосылған. Сонымен қатар арт-спорт мәселесіне көптеп көңіл бөлінуде. Мемлекеттік шығармашылық тапсырысты іске асыру бағдарламасын жүзеге асыруға 171 миллион теңге бағытталған. Оразғали Нұрғалиев, Олжас Есенжігітов, Қостанай телеарнасы.